Бүгін аймақтың бас ғимаратында облыс әкімінің төрағалығымен аппараттық кеңес отырысы болып өтті. Басқосуда күн тәртібіндегі екі мәселе қаралды. Бірінші мәселе вегетациялық кезеңнің өту барысы жайлы болса, екінші мәселе су тасқынының алдын алу шаралары жайлы болды. Толығырақ жиыннан алдағы сюжетте. Жиында бірінші мәселе бойынша қатысушы республикалық мемлекеттік кәсіпорны облыстық филиалының басшысы баяндама жасады. Баяндамашының сөзінше, ағымдағы жылы вегетациялық кезеңіне филиалдың теңгеріміндегі су қоймаларындағы судың жиналуы кестеге сай жүргізіліпті. Бүгінгі күнге 23 шілдеге республикалық меншікті су қоймаларында жиналған судың көлемі 783 миллион кубты құрап отыр. Мысалға, биылғы жылға 783 миллион кубты құрап отса, былтырғы көрсеткіш бұл 355 миллион болған. Қоймаға, судың қоймаға түсуі бүгінгі күнге 24 жылға 58-де 6 куб секундына қазір түсіп отса, былтырғы көрсеткіш 4-9 куб болған. Өз кезегінде аймақ басшысы көтерілген мәселелердің өзектілігіне тоқталып, жұмыстарды жандандыру қажеттігін баса айтты. Судың сапасы және халыққа қолжетімділігі болуы өте қажет. Мемлекет басшысы әділетті Қазақстанның экономикалық бағдары жолдауында су үнемдейтін технологияларды енгізу аса маңызды және шұғыл міндет екендігін атап өткен болатын. Алдағы уақытта су жүйелерін қалпына келтіру арқылы суармалы судың пайдалану коэффициентін арттыру, жер асты суларын ұңғыма қазу арқылы мейлінше пайдаланғанымыз жөн. Тапсырмалардың бәрі бар. Жұмысты жандандыру керек. Айта кетейік, күн тәртібіндегі екінші мәселе де назардан тыс қалмады. Өңір басшысы Ербол Қарашөкеев жауаптыларға нақты міндеттерді жүктеп, аудан әкімдерінен де жауап алды. Тахмина Талипжан, Ислам Қамшыбек, Әлімжан Ақпаев, 77 News.